Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін мобильді қосымшалар құру тақырыбын жалғастырамыз. Жоспар бойынша қарастырылатын сұрақтар: Android платформасының құрылғысы, Android операциялық жүйесіндегі бағдарлама жасау өзектілігі, Android бағдарламасының жалпы жұмыс істеу сұлбасы. Android платформасының құрылғысы, Android операциялық жүйесі мобильді құрылғылар үшін салыстырмалы түрде жаңа платформа болып табылады. Ол өзінің ашықтығының арқасында жетілдіруге арналған тегін және ыңғайлы құралдары бар болуының арқасында жылдам түрде кеңінен таралып отыр. Сондықтан Android-қа арналған қосымшалардың жетілдіруші ақпараттық технологиялар саласындағы ең қажет етілген мамандықтардың біріне айналып отыр. Платформа геологияда қозғалмалы біршама аз, жазық немесе үстірт тәрізді бедерлі екі жық қабатты құрылымдық қабаттан, іргетастан және шөгінді тыстан тұратын жер қыртысының кең ауқымды атырабы. Ақпарат технологиясы объектінің, процестің немесе құбылыстың күйі туралы жаңа ақпарат алу үшін мәліметтерді жинау, өңдеу, жеткізу тәсілдері мен құралдарының жиынтығын пайдаланатын процесс. Android SDK құралының мүмкіндіктері тоқталатын болсақ, Android SDK Android операциялық жүйесіне арналған мобильді қосымшаларды әзірлеудің әмбебап құралы. Кодтарды жазу үшін қарапайым редакторлардан ерекшеленетін ерекшелік тестілеу мен бастапқы кодтарды баптауды іске қосуға. Android операциялық жүйесі түрлі нұсқалармен үйлесімділік режимінде қосымшаның жұмысын бағалауға және нәтижені нақты уақытта бақылауға мүмкіндік беретін кең функционалдық мүмкіндіктердің болуы болып табылады. Ұялы телефондар, планшеттік компьютерлер, ақылды көзілдіріктер, Android операциялық жүйесіндегі борттық компьютерлері бар қазіргі заманғы автомобильдер, кеңейтілген функционалы бар теледидарлар, қол сағаттарының ерекше түрлері және басқа да ұялы гаджеттер, габариттік техникалық құрылғылар. Android SDK, Android операциялық жүйесіне арналған қосымшаларды әзірлеу ортасы. Ол ұялы құрылғы камерасын, акселерометр, компас, GPS деректері, Bluetooth, Wi-Fi, LG және 3G арқылы қатынауды пайдаланатын Android қолданбаларын жасауға және ұстауға мүмкіндік береді. Android SDK мультимедиалық контент пен аудио, видео, MP4, MP3 тағы да сол сияқты форматтағы суреттер, SQLite деректер базасымен, WebKit қозғалысындағы интеграцияланған браузермен, Dolby виртуалды машинасымен, GPS телефониясымен және тағы да басқа жұмыстарды қолдайды. Android SDK керектерді қамтиды: Android ADT плагины, Android SDK құралдары, Android платформасының құралдары, соңғы Android платформасы, эмулятор үшін Android операциялық жүйесінің бейнесі. Android негізінде бірегей өзгеше операциялық жүйе. Жақсы нәтижеге жету үшін бағдарлама әзірлеуші операциялық жүйенің өзектілігін және өзгешелігін білуі қажет. Бағдарлама әзірлеу кезінде бірнеше қиындықтар ескеру қажет. Оларға тоқталып өтетін болсақ, бірінші ол бағдарламаны қондыру кезінде бағдарлама 2 есе немесе 4 есе орналады, яғни ол бағдарламаның түпнұсқалық орнын қажет етеді. Орнатылған флеш картамен жұмыс істеу кезінде файлдың жылдамдығы 10 есе төмендейді, егер бос орын аз болса. Әр процесс кезінде жедел жадыдан 16 мегабайт қолданылады, кейде 24 мегабайт болуы мүмкін. Android негізінде Linux операциялық жүйесінде жасалған. Бағдарламаның және ядроның арасында API қабатты және нативті қатқұтта кітапқана орналасқан бағдарлама виртуалды машина Java-да орындалады. Android-ті көптеген бағдарламалар қосуға болады, бірақ бір бағдарлама толығымен бүкіл экрандалады. Ағымдағы бағдарламаны қолдана отырып, басқа бағдарламаны қосуға немесе жаңасын ашуға болады. Ол тарихын көруге болатын браузерге ұқсайды. Қолданушының интерфейсі әр экранда Activity класс кодындағы көріністі көрсетеді. Процесте әртүрлі Activity тұтынады немесе қолданылады. Процестің көрі Activity көбірек өмір сүреді, яғни ол деген Activity қолданылуы көбірек. Activity жұмыс істеу кезінде тоқтатылып және жаңадан қосылып, бүкіл қажет информацияны сақтап қосылады. Android арнаулы механизмді қолданып, әрекеттің сипаттамалары бас интент негізінде жүргізіледі. Белгілі әрекеттер істеген кезде интент шақырылады. Тағы да Android демоға ұқсас, Linux серверларын ұстайды. Олардың атқару қызметі керекті әрекеттік режимде
жасайды. Бағдарламада деректерді айырбастау үшін контент провайдерс қолданылады. Аталмыш жұмыс үшін деректер провайдерін пайдалану қолданылу құрылғысына орнату қажет. Андроидпен жұмыс істейтін бағдарлама терезені қолданады, бірақ жоғарыда көрсетілген система Activity атын қолданады. Windows сияқты әр терезе өзінің өмірлік циклы және жеке ерекшеліктері бар. Жаңа терезе құру кезінде OnGrid тәсілі шақырылады. Тағы да бағдарламаны жасау кезінде бұл тәсілде бағдарлама немесе компоненттер инициализацияланады. Одан кейін OnStart, OnResume тәсілі шақырылады. Екі тәсілде терезені бейнелеудің алдында немесе қалпына келтіру кезінде қолданылады. Бағдарламаны жабу кезінде OnDestroy терезесі шақырылады. Осы тәсілде қолданушының мағлұматын сақтауға және параметрін қалпына келтіруге болады. Ескірген платформаға программа жазу үшін бірінші құрал саймандарды әзірлеуден бастаймыз. Жұмыс үшін қажетті құрал саймандар белгіленіп және оларды бағыттаған соң енді кезіктен бір бағдарлама жазуды көрсетуге болады. Андроидқа арналған аспаптарды көптігіне қарамастан бұрын осы кезеңге қажетті орта ұғымдармен танысып алу қажет. Алғашқы негізгі ұғым Soft Development Kit SDK. Бұл ақпараттық немесе программалық платформаны операциялық немесе компьютерлік жүйелердің белгілі бір бағдарлама пакеті үшін кейбір архитектуралар бойынша қосымша әзірлеуге мүмкіндік беретін әзірлеу құралдарының жиыны ретінде түсіндіріледі. SDK өзіне талқылау құралдары мен анықтамалық материалдарды қоса отырып әзірлеушіге кең көлемді құрал жабдықтар жиынын ұсынады. SDK көбінесе мақсатты платформа әзірлеушілерінен тікелей ұсынылады және онда оның ерекшеліктері есепке алынады. Сондай ақ мұндай құрал саймандар тегін таратылуы мүмкін. Бұл платформаға өзге әзірлеушілердің есебінен алуан түрлі қосымша атануға көмектеседі. Сөз әзірлеу аспаптары туралы жүретін кезде жиі кездестіруге болатын ұғым бұл IDEO ма интеграцияланған әзірлеу ортасы. Ол бағдарламашының өнімді максималдау үшін және программалық процесс үшін ыңғайлы орталар шақырған программалық құралдардың жиынтығын ұсынады. Бұл күрделі программалық кешен өзіне мәтіндік редактор, компилятор немесе интерпретатор, интеграцияланған талқылау және автоматтандыру үшін қажетті құралдар жиынтығын қоса алады. Бөтен программамен қамтамасыз ету үшін интеграцияның мүмкіндіктері жиі қолданылады. Мысалы, жобалау құралдары немесе болжамдарды бақылау. Сондай ақ IDE-де жасап жатқан бағдарламаның графикалық түріндегі интерфейсін визуалды редакциялау үшін тез құрастыруға арналған құрал саймандары бар. Сонымен бірге иерархия классындағы диаграммалар сияқты бағдарламалар, браузердің топтық объектілер инспекторы немесе қорлардың менеджерлеріне арналған әртүрлі аспаптар топтастырылған. Іс жүзінде құрал саймандардың бір-бірімен байланыспағанын ескере отырып, программа үшін қандай да бір IDE қолданбауға болады. Android платформасында мобильді құрылғыларға қосымшалар құру мүмкіндіктері. Android жүйесі операциялық жүйеден аралық қабаттың бағдарламалық қамтамасыз етуінен, сонымен бірге негізгі қолданбалы қосымшалардан құралған мобильді құрылғыларға арналған программалық стек. Android архитектурасын 4 деңгейге бөлу қабылданған. Ядро деңгейі, орындалу ортасының кітапханасы деңгейі, қосымшалар каркасының деңгейі, қосымшалар деңгейі. Android ядросы Linux операциялық жүйесінің 2.6 нұсқасына негізделген, бірақ Android жүйесі таза күйінде Linux жүйе емес. Ол бірқатар ерекшеліктер мен өз жады бөлу механизмдері процестер арасында қатынас және тағы басқа Android жүйесіне тән ядроның қосымша кеңейтулеріне ие. Ядро жабық немесе программалық стектің қалған бөлік арасындағы абстракция қабаты болып табылады. Бұл деңгейді процестерді басқару, жадты үлестіру және файл жүйесін басқару тәрізді қызметтер орналасады. Ядро деңгейінің негізгі құрамдас бөліктері процессор аралық өзара әрекеттесу драйвері, қоректендіруді басқару драйвері, мобильді құрылғыны құрамына кіретін жабдықты басқару драйверлері кіреді. Ядро деңгейінен жоғары аралық қабат бағдарламалық қамтамасыз ету ретінде қосымшалар үшін ең маңызды негізгі функционалды қамтамасыз ету үшін кітапханалар жиынтығы орналасқан. Яғни осы деңгей жоғары жатқан деңгейлерге жүзеге асырылған алгоритмдерді беру, файлдық форматтарды қолдау, ақпараттық кодтау және кері кодтауды жүзеге асыру, сурет салу тағы басқа үшін жауап береді. Кітапхана C++ тілінде жазылған және нақты ақпаратты қамтамасыз етуге арналып компиляция жасаған, сондықтан алдын ала орнатылған күйде жеткізіледі. Енді кейбіреуін қарастыру өтетін болса, Surface Manager Android жүйесіндегі терезелердің компонентті менеджері Linux-тың Compose менеджеріне ұқсас, бірақ ықшамдалған. Бұл жүйеге терезелердің
мөлдірлігі және бір қалыпты өті мәселелерін жасауға мүмкіндік береді. Media Framework, Packet Video Open Car негізінде жүзеге асырылған кітапхана оларды көмегімен жүйе аудио және видео контентті жазу және ойнатуды сонымен қатар статикалық бейнелерді көрсетуді жүзеге асыра алады. Көптеген кең таралған форматтарды қолдайды. MP4, H264, тағысындағы SQLite, Android жүйесінде деректер қорымен жұмыс жасауға арналған жеңіл және өнімді реляциялық деректерді басқару жүйесі, FreeType бит каракторларымен жұмыс жасауға, сонымен бірге шрифттардың растеризациясы және олармен операциялар жүзеге асыруға арналған кітапхана, шрифттарды және мәтінді бейнелеу үшін арнайы жоғары сапалы қозғалғыш болып табылады. Live Web Car, Google Chrome және Apple Safari браузерлері пайдаланатын белгілі WebKit браузер қозғалғышының кітапханалары, SSL аттас криптографиялық аттаманы қолдануға арналған кітапхана, LBCC тілінің стандартты кітапханасы, атап айтқанда оның Linux негізіндегі құралғыларды жұмыс жасауға бағытталған BSD нұсқасы, Bionic атауына ие, бұл деңгейде Android Runtime орындалу ортасы орналасқан. Оны маңызды құраушылары ядро кітапханалар жиынтығы және Dalvik виртуалды машинасы. Әр Android қосымшасы өзі Dalvik виртуалды машинасын іске қосылады. Осының арқасында барлық жұмыс үстіндегі процестер операциялық жүйеден және бір-бірінен оқшауланған. Жалпы Android Runtime архитектурасы программаға виртуалды машина ортасы шеңберінде ғана жұмыс жасауға мүмкіндік береді. Әр қосымшаның негізі және фреймворк бөлігі болып табылатын сервистер мен жүйелердің негізгі жиынына кіреді. Қосымшаларының визуалды компоненттерін жасау үшін қолданылатын көріністердің бай және кеңейтілген тізімі. Бір қосымшалар басқа қосымшалар өз жұмысына пайдалану үшін ашқан мәліметтерді басқару үшін контент провайдерлер, функционалсыз ресурстарға қол жетімді қамтамасыз ететін ресурс менеджер, әрбір қосымшаға өз мәлімдемелерін қалыпты жолында бейнелеуге мүмкіндік беретін хабарламалар менеджері, қосымшалардың өмірлік циклін басқаратын әрекеттерінің жұмыс туралы мәліметтерді сақтайтын, сонымен бірге әрекеттер арасында навигация жүйесін қамтамасыз ететін әрекеттер менеджері, қосымшаларға құрылғының ағымдағы географиялық орны туралы жаңартылған мәліметтерді мерзімді алуға мүмкіндік беретін орналасу менеджері, қорыта келетін болсақ, Application Framework арқасында Android қосымшасы қосалқы функционалды қолдану мүмкіндігіне ие, яғни қосымшалар және операциялық жүйе құрамдас бөліктерін бірнеше рет пайдалану қағидасы жүзеге асырылған. Android программалық стегінің жоғары қабатында қосымшалар деңгейі орналасқан. Мұнда Android операциялық жүйесіне алдын ала орнатылған қосымшалардың негізгі жиыны аталады, жатады. Мысалы, оның SMS жіберу қосымшасы, карталар, күнтізбе, браузер, пошталық клиент және тағы басқа бағдарламалар кіреді. Интегралдаған қосымшалардың тізімі құрылғы түріне және Android нұсқасына байланысты өзгеруі мүмкін. Және бұл қосымшалардың деңгейіне негізгі жиыннан басқа Android қосымшалары бәрі жатады. Назарларыңызға рахмет.